Видеоны бастамастан бұрын мен сіздерге Мик деген бала, Мик Мак ТМ деген баланың арнасын ұсынғым келіп тұр. Бұл өте жақсы видеолар, ода 24 подписчик, қараңыздар. Пиар GTA Франклиннің жаңа үйі ал, жаңа үй алды, еху Q 30 теңге пиар дейді, Кивиге деген сияқты. Міне, осындай әдемі видеолар шығып тұрады, қараңыздар, өте мықты. Және де оның өзінің шапкасы да әдемі, өте әдемі қылып жасаған. Ал келесі бала пиарда бізде Азик KZ деген бала. Бұл досыммен түрмеден қаштық сам дейді, мото бизнес жұмыстан жұмысын жасадық, бензин жұмысын жасадық, кешіріңіздер. Рич Қазақстан дейді, өзімді таныстырдым. Өте әдемі, нормальный шапкасы бар екен. Енді осы каналға тіркеліп кетіңіздер, ссылкасы төменде болады. Видеоны тамашалай беріңіздер. Lose you too. Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Симпл Қазақ. Подписчиктері ғажап, әр видеосына лайк басады, каналыма достарын шақырады деп әдемі көңіл күймен осы Тойота Крузакты әдемілеп сіздерге ұсынғым келіп отыр. Енді видеоны көп созбай, әңгіме айтып отырып, осы отырып, уақытты созбай, осыны әдемілеп сәндеп тастайық. Ал мына крузакты түрін жаттап алыңыздар. Ал кеттік. Бұған бірақ сәнделіне ма, білмеймін. Пуф, алдыңғы фендер дейді. Фендер қойсақ, қалай болады екен? О, нормально. Қосымша құралдар дейді. Мына жеріне мынандай тұрады. И, достар, ментовский қылып алсақ, дерзкий болатын, әдемі болайын деп тұр. Дерзкий, женский болайын деп тұр ғой. Мужской одеколон. Алдыңғы бампер дейді. Пуф, мынау әдемі сияқты, достар. Енді туманкасыз да, туманкасыз ұнап тұр маған. Артқы фендері дейді. Және де көп бұл жерде артқы фендер. Және де біздер, мән бермеңіздер, жаңағы сөйлеп қалған артқы бампер дейді. Неге мынау қозғалмай тұр? Маған мына түс ұнап тұр. Бір, екі, мә, мынау қозғалмай қалды, достар. А, міне, қозғалды. Мынау әдемі ма, мынау әдемі ма, әлде мынау әдемі ма? Мынау ұнап тұр маған, достар. Осы, міне. Ох, ох, мына крузакты қарашы, ай, әдемі. Кішкене өңі кіріп қалды ма, достар? Енді крузагымыз енді әдемі болды. Бұл крузак енді, бұған енді, ай, әдемі тюнингіміз, мә, тонировкамен қатып кетті ғой, ментовский болды, достар. Пуф, мына крузактың әдемілігін ай! Енді бұған бір әдемі номер қойсақ, қандай қойсақ болады? 001 бос деп қояйық, бос деп, сосын 12 деп қояйық. 5 миллион. Бос деп қоямыз әлде крутой номер қоямыз? Давай крутой қояйықшы. Так, 888 в в в 12 дейді. Қойылды. Мә, достар, ментовскиймен енді сигналды жібердік. Мә, достар, ал мына сіздерге осы крузак ұнаса, смело лайктарыңызды басып жіберіңіздер және де менің каналыма тіркеліңіздер, жаңадан келген болсаңыздар. Және де енді келесіде қандай көлікті сәндейін, айтып кетіңіздер. Және де мен бұл сервер, бұл өте күшті сервер, маған ұнады. Бұл сервердің аты Жаңа жыл Қазақстан деген сервер. IP-ін төменге тастап кетемін. Және де Майнкрафттан видео түсірейін ба? Егер түсіретін бол, түсір десеңдер, астына түсір немесе плюс деп қойып кетіңіздер, егер Майнкрафттан сіздерге видео түсіремін. Және де менің ВК-мда қандай ойындарынан видео түсірейін деген, короче, опрос салып қойдым. Соның ішінде ойындар тұр, соның біреуін өздеріңіз таңдап маған айтыңыздар. Соған опросқа өздеріңізді белгілеп кетіңіздер. Ал енді мынаның скорысын көрейік. Бірінші ана пост, мынадан өтіп алайық. Пост па, короче, ақша төлеп өтесің ғой, бүйтіп өтіп алайық. Ал кеттік. Әрең, достар, әрең тартып тұр. Міне, бұл сервердің админі тұр. Енді, так, қазір сіздерге және де достарыңызды шақырыңыздар. Және де мен 200 подписчикке жеткізіп тастаңыздар. Смело ғой, достар, сіздер үшін, сіздерге сенемін. Ал міне, осындай әдемі көлік болды. Енді келесіде қандай көлік сәндейін, бәрін айтып кетсеңіздер, чики пики қылып сіздерге келесіде әдемі қылып сендерге сәндеп беремін, достар. У, күш жетпей қалды. Пуф, жаман аударылдық қой. Сіздерге бір трюк көрсетіп жіберейін. Қараңыздар, қараңыздар, бір трюк көрсетіп жіберейін сіздерге. Білмеймін, бірақ қайсынан көрсететінін, дәм болсын, көрсетемін. Ал У, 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 уа! Достар, көрдіңіздер ма, қандай трюк болды? Егер осындай трюк алға, осындай трюктерді сатамын, алғыларыңыз келсе, лайк басып, менің личкама шығың деп қуып кетсең. Достар, жалпы әдемі трюк болды. Енді ондай мен трюк жасайтын адам емеспін, мынандай скилл тесттерден өтетін. Ал енді бір қызықтырып жіберейік сіздерді. А! О, аман қалдық. Ал осылай видеоны аяқтағым келіп тұр. Сіздермен бірге Симпл Қазақ. Подписчиктері қазақ, менің әр видеома лайк басады, каналға достарын шақырады деп, осындай кереметтей сөздермен сіздермен қоштасқым келіп тұр. Мен қоштаспаймын, әлі де видео түсіремін. Ал енді сіздер тек қана лайк басып, қолдап, каналға достарыңызды шақырып кетсеңіздер және де жаңадан каналға келгендер болса, тіркеліп кетіңіз. Ал давайте.